Жалғастырамыз. Мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру мақсатында Қазақстан Республикасы ұлттық ұланның қатысуымен мемлекеттік тіл менің тілім республикалық байқау ұйымдастырылды. Әскери бөлімдердегі өзге ұлт өкілдері арасындағы үздіктерді анықтайтын сайысқа оңтүстік, орталық, батыс, шығыс өңірлік қолбасшылығынан 41 әскери қызметші қатысып, үздік шыққан 9 сайыскер ақтық сында бақ сынады. Байқауға генерал-майор, халық қаһарманы Үмбетов Қайрат Жарылқасынұлы және тілші ғалымдар төрелік етті. Қазақ елінің мәдени рухани құндылықтарын дәріптеп, әскери қызметшілердің мемлекеттік тілді тиімді меңгеру тәжірибесін зерделейтін шара жыл сайын жалғасын табады. Бұл шара Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан қатарында 2007 жылдан бастап өз бастамасын тапқан, кезектен әр жылдан жылға ұлттық ұлан өңірлерінің әр қаласында ұйымдастырылады. 2023 жылы Алматы қаласында өтетін шара. Мемлекет тілді үйрену, оны дамыту, жоғарыда айтылғандай мемлекеттік тілді насихаттау Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан қатарында жауынгерлік дайындық программасында факультативтік сабақпен өткізіледі және басты сабақтардың бірі болып табылады. Қазақ тілін үйрену үшін өте көп уақыт кетті. Ол бір жылдар емес және бір он жылдықтар емес. Оған өте көп уақыт кетті. Әрине, жолдас балаларым қазақ болғандықтан, әріптестерім қазақ болғандықтан, елімнің патриоты болғандықтан мемлекеттік тілді үйрену мен үшін парыз деп есептедім. Өз елінде, өз жерінде тұрғандықтан мемлекеттік тілу әрбір азаматтың парызы. Сондықтан да оны үлгі етіп, ата-бабаларымыздың рухына қарап, қазақ тілін үйренуге деген шабытым кішкентай кезімнен, бала кезімнен ашылды.